Біздің жеті бағыттың бірі ол оқу арту және кадрлық әлеует дейміз. Биыл Мүфтият баспасының ұйымдастыруыменен 19 кітапты басып шығу жоспарланған болатын. Аллаға шүкір сол жоспарды біз толықтай аяқтауға жақынбыз. Көптеген кітаптар жарық көрді. Соның бірі тәфсірлердің таңдаусы атты үлкен екі тілде қазақ және орыс тілінде басылған кітабымыз. Қазақ тілінде 4 том және орыс тілінде 4 томдық үлкен тәфсір кітабы басылды. Ихсан кітабы басылды, және толық адам кітабы басылды. Сол сияқты бірнеше кітаптар, Аллаға шүкір, фиқ бағыты бойынша балаларға арналған кітаптар басылып жатыр. Фатуа кітабының жиынтығы басылды. Биыл қазақ ислам энциклопедиясын, ғылыми жобаны қолға алдық. Ол шамамен 5-6 томдық кітап болады. Наурыз айларында оның бірінші томын аяқтаймыз деп отыр. Жалпы бұл жобада арнайы ғалымдардан құрылған топқа жүктелді. Жобаның толық аяқталуы 3 жылға белгіленген. Алла қаласа, осы 3 жылдың ішінде біз 5-6 томға тұратын ислам энциклопедиясын әзірлеп шығамыз деп отырмыз, Алла қаласа. Бұл кітап біткеннен кейін кез келген ислам дініне қызығушы ғалымдар осы кітаптан көптеген мәліметтерді алуына мүмкіндік болады. Сонымен қатар орфографиялық діни сөздіктер тізбегі жобаны да бастап кетті қазіргі таңда. Алла қаласа, бұл жоба келесі жылдың сол наурыз айларында толық аяқталады деп күтілуде. Мұсылман бауырларымызға айтарым, егер де олар сенімді ақпарат алғысы келсе, ол Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының сайттарына жүгінсе, немесе жаңа біз жоғарыда айтып кеткен кітаптардан оқып ақпарат алғысы келсе, қазіргі таңда орталық мешіттерде кітапханалар бар, дүкендері бар. Соларға барып сол жерлерден осы кітаптарын Алла қаласа алуына мүмкіндік бар.